Расулалла, салалаху алейхи вассалам айтады. Үш адам қияметтің қорқынышынан аман болып есепке тартылмайды. Ассалауму алейкум керек арнасының көрермендері. Үш адам қияметтің қорқынышынан аман болып есепке тартылмайды. Басқалары амалдары үшін есеп беріп жатқанда, олар мистен болған төбелерде рахатқа бөленеді. Ол үш адамдар. Бірінші, Құранды қақ тағаланың разылығы үшін оқыған, қауымға имам болып, қауымы оған разы болған адам. Екінші, адамдарды тек қақ тағаланың дидары үшін намазға шақырған адам. Үшінші, Рабысына және өзінің қол астындағыларға тиісті міндетін дұрыс атқарған пенде. Көпшіліктің көруіне себепші болыңыз, ол үшін лайк басып, пікір қалдырсаңыз жеткілікті. Алла Тағала бәрімізге жәннаттың фирдаусын нәсіп етуді жазсын. Амин деп жазуға ерінбеңіз. Алла разы болсын.